Қуық асты безінің аурулары неден пайда болады? Жын сарқылы жұғатын инфекциялардан. Ата-бабаларымызда бұл ауру неліктен болмаған? Ата-бабамызда простата аденомасы болмаған деген пікірлері бар. Соқыр ішекті қалай анықтауға болады? Екі түрі бар анықтаудың. Ішінен және тік ішек арқылы тексеру. Осы және басқа да сұрақтарға жауап алғыңыз келсе, осы аптадағы Дауа бағдарламасын көріңіз.